Армысыздар достар, Есен Дилюкеннің каналына қош келдіңіздер. Ол мен десеңдер. Жалпы көп көрерменнен ұсыныстар түсіп жатыр. Тек қана бокс емес, басқа да спорт түрлеріне кішкене өзіңіздің пікіріңізді білдіріп, осындай сараптамалық бағдарламалар деп. Негізі футбол жөнінде сараптамалық, яғни жаңағы сол жөнінде толық айтылатын бағдарламалар бар, бірақ дегенмен де өз ойымызды білдіргіміз келіп, кезекті бағдарламаны кешегі өткен еуропалық мынау іріктеу матчтарына кішкене тоқталып өтсек, себебі оған негіз бар, біздің командалар сәтті өткізді. Сол бойынша танымал комментатор, спорт жүргізушісі Ермұхамед Мәулен. Ермұхамед кезінде мені өзінің бағдарламасына шақырған, енді мен кезек алып шақырып отырмын, қалай болатынын білмеймін, бірақ дегенмен жақсы өтуіне, жақсы өтеді деген сенімдемін. Ермаш, қош келдің. Рахмет. Ұйқымнан оятып алдым, енді ренжіме, түнде Астана мен Арестің ойын көрдім. Иә. Негізі мен сол 2-0 болғаннан кейін, бір қарасам 2-0 болып жатыр, сосын ұйықтап қалдым. Қазір соңғы кезде көп шыдай алмаймын, бірақ мінез көрсетіп, жаңағы қосымша уақытта соңғы минутта жеңіп шықты. Негізі осы үш матчтың үшеуі де мына қазір конференция лигасы деп аталады. Үшеуінде де қосымша уақыт өтті, үшеуінде де біздің жігіттер мінез көрсетіп алға шықты. Бұл өздерін дәлелдеу ме, немесе бір сондай бір сәт болды ма деп ойлаймын. Енді барлығы да бір біріне байланысты ғой. Футболда әр нәрсе ештеңеден жоқтан пайда болмайды, сондықтан барлығы да өзінің сәтімен. Шын айтқанда Астана командасының енді тәжірибесі мол, өте мықты ұжым екенін білеміз. Соңғы жаңағы 119 минутта ол да гол соқты, кеше 119 минутта Асқат тағы берген де гол салды, оның алдында Шахтер пенальтиден өтті. Мұның барлығы енді тәжірибенің, қазір біздің Астана командасының тобылдың да құрамында өте бір осындай матчтарды көп көрген, 120 минутқа шыдас беріп ойнай алатын, психологиялық тұрғыда да, физикалық тұрғыда да өте бір шыдас бере алатын мығым ойыншылар бар, соның арқасы деп айтуға болады. Кешегі маған бір қатты ұнағаны бұл жаңағы Энао Битри деген қорғаушы. Оны қашан алды? Осы екі апта бұрын ғана командаға келген адам ғой, бір ай бұрын десек деп айтайық. Өзі екі үшінші матчтарын өткізіп жатыр, өткенде бірінші матчын ойнаған. Өзі қорғанысты керемет ұстайды, әріптестеріне де көп көмегін тигізіп жатыр. Жаңа Абзал, Чуперка деген сияқты футболшыларға қатты әсер етеді оның мықтылығы. Сонымен қатар өзі голды да салып жатыр. Мінекей осындай қорғаушы алу керек. Мына селекциясы жолға қойылған, қандай ойыншыны алу керек екенін, Европаның футболын көріп, сол Европа лигасына, Еврокубоктерге көп қатысып жүрген команданың жасайтын ісі сол. Ал Европа лигасына, Еврокубокты іштеңе көрмеген, трансферный саясатын нашар, селекциялық жұмысы мүлде құлдырақ біткен командалар бар, сондай командалар Раде Дугалис сияқты қорғаушыларды алады мысалға. Түсінікті. Негізі оған пас берген Евгенио, иә? Тараздан келді. Иә. Яғни жалпы Астана осы Еуропа жаңағы іріктеу, клубтық іріктеу жаңағы сайыстарына барар бұрын, енді конфедерация жаңағы лигасына селекциясы, мысалы тобылды білемін, көбірек ойыншы алды. Шахтер енді орташа, Астана көп қимылдады ма? Негізі өзінің нақты-нақты керек ойыншыларын ала алды ма? Иә. Енді сол негізгі ортада ойнайтын қорғаушы еді, олардың жаңа Варазда Тараян деген қорғаушы алды, ол да мықты болып шықты ғой негізі. Оны тіпті Испанияның Кадис командасы сатып алды қазір. Ол сол жаққа кетіп қалды. Оның орнын алған жаңа Кадет Лопес деген өте жақсы. Оның орнын жаңа Испаниялық ол қапталға Шамконың орнын алды ғой енді бұрын. Сонымен қатар жаңағы ортаға Энао Битри деген албаниялық ойыншы. Ол өте жап жас. 23-ті ма, 22-де ме жас сондай екен. Ол албаниялық құрамасына алынады. Ол ертең Еуропаның тағы бір мықты командасы қызығады. Оны миллиондап ақшаға саталды деген ойда. Кезінде Максимович секілді ғой. Дәл солай, дәл солай. Максимовичтен енді көп ақша таба алмай қалды ғой.
Астана. Бірақ дегенмен оның Испания чемпионатына кетуінің өзі бір жаңалық болды сол кезде. Қазір оған ет үйренетін уақыт та болды негізі. Әлбетте, Астана қазір былайша қарағанда мынау Шығыс Еуропа деп қарайды ғой енді көп жағдайда. Солар үшін керемет бір трамплин. Жақсы, кеше бірінші болып бастаған Шахтер болды. Шахтердан шын айтайын, мен өзім күткен жоқпын. Барлығы да күткен жоқ. Шахтер ойнады, өзінің деңгейінде ойнады. Содан кейін маған енді бір ішім жылып қалды енді. Бұл жерде бір бөлінушілік жоқ. Дегенмен енді бұл жерде қазақстандық және шеттелден келген футболшылар деп қараған кезде мына мүмкіндік берген соңғы минуттағы жаңағы Тәттібайдың голы и және соңғы пенальти соққанда тағы да Тәттібай барды. Бұл Финонченконың өзінің бір көрермендерге бір жаңағы жасаған жаңалығы ма, сондай бір нүктесін қойғысы келді деген ой ма? Бұл жерден де Айдос Тәттібаев ол негізі шабуылшы. Ол пенальтиді бұрыннан жақсы тебеді. Жалпы техникасы өте зор ойыншы. Ол негізі ашыла алмай карьерасын осы мына бірінші лигаға барып қайтадан қалпына келтірді ғой. Каспиге барған жылы ол бірінші лигада жүрген кезде 20 гол соқты. Сөйтіп қайтадан Шахтер алды. Шахтер болмайды, қайттан кетті. Басқа жаққа барып кетті. Енді мінекей Шахтерге келіп тұрақтады, өзінің командасы екен тапты. Өткен жылы Ненад Эричтің қақпасына соққан керемет шедевр голы бар, төбесінен тастай салды мысалы. Техникасы зор бұрыннан. А оның үстіне ол қосалқы құрамнан енді. Ол тың ғой. Ойынның жаңа 80-ші минуттарда кеп 90-ші минутта голды салды. Одан кейін 120 минут жай ойнаған болып жүрді де, пенальтиге келген кезде ол 5-ші болып тіркеледі. Автомат түрде ондай тәжірибесі мол, кәдімгі мінезі мықты, командада лидерлік көшбасшылық қасиеті бар адам. Ол енді Айдос Тәттібаев мен былай да білем. Жаттығуда да команданың жаңа раздевалкасы дейміз, ойынның сыртындағы жағдайға да қатты әсер ететін футболшы. Сондықтан 5-ші пенальти сондай шабуылшылар тебеді. 5-шіге болуға ұмтылады. Көбісі білесіз ғой енді. Неймар 5-ші тебеді, Роналду 5-ші тебеді. Иә. Бірақ кейбіреулер құртып жатады дегенде. Кеше Айдос сылқ еткізіп 9-дыққа тепті. Тамаша. Бұл жерде Шахтердің жеңісінде бір саяси астарлар бар негізі. Өйткені Румынияның мемлекетінің ішінде санитарлық эпидемиологиялық жағдай бойынша Қазақстан қызыл аймаққа кіреді. Сондықтан олар 25-ші шілдеден бастап оны енгізді де, өздері өз алаңында ойнап болды. Бірінші ойнап алды. Асықпай ойнап ертесіне жіберді хатты. Біз билікпен келісе алмадық. Біздің денсаулық сақтау министрлігі осындай шешім қабылдады. Біз сендерге қазір Қарағандыға барып ойнасақ, қайтып келгеннен кейін 10-15 күн карантинде жатамыз. Біздің ішкі чемпионатымыз бар, тағы да келесі ойынымыз бар, Еурокубокте деген сияқты сылтау айтты. Онымен қоймай, мына кешегі телекөрсетілімге де байланысты да осы телекөрсетілімді Қазспорт арнасы ұйымдастырды ғой енді. Сырттағы матчты тегін алдық, мынау матчты да тегін береміз. Сол матчтың өзінен ақша жасағысы келді олар. Мынау сырттағы матчты ақшасын бөліп-бөліп төлейік 50-50 деген сияқты Шахтер клубын алдамақшы болған. Оны Ерлан Оразаев өзі айтты кеше клубтың басшысы. Сонымен қатар осындай жағдайлар мынау Румынияның астанасында болған матчта бірінші матчта допты қатты үрлеп тастаған. Онан жерін шығару мүмкін емес. Ол 20 доп береді, 16-17 доп береді онда жаттығу матч алдында. Соның барлығын румындар үрлеп қатты үрлеп тастаған. Тебу мүмкін емес дейді, аяқтары ауырады дейді. Сол 15 минут қой енді. Сол 15 минуттың өзінде сондай деп нәрселерді сезінеді. О, футбол деген осындай бір кішігірім нәрселердің әсер етеді. Сол ойынды жеңілді Шахтер. Бірақ келген кезде Қазақстанда ойнамайтынын білді, румындардың осындай қиянат жасап отқанын білді, қайта-қайта істеп отқан тірліктер мына. Мінекей соның кесірінен өздерінен өздері аққа құдай жақ дейді. Дәл солай мінекей. Енді маған мені қуантқаны, соңында барлық қуанып жүрді, сол кезде ана кішкене домаланып кетіпті. Финонченко бар ғой баяғы. Иә, иә. Ол ойнап жүрген кезде домаланып кеткен еді ғой. Иә, жоқ. Осы жылы одан да домаланып кеткен. Негізі бір ойыншылар болады ғой, бір клубқа сол клубтың бір символы сенімді. Райан Гиггс. Иә. Андрейдің сол жерде жүріп осындай жаңағы клубтың шаруасын араласып осындай жасап жатқаны байшықтың деп көңіл. Мен ана бір эфир жүргізіп отқан кезде осыны айтқам, жанкүйерлер жақсы біледі. Шахтер футбол клубында мен есіп білгелі бері қаншама клубтың директоры ауысты, қаншама бухгалтер ауысты, ол жерде автобустың жүргізушісі үшін қаншама ауысты, өте сирек ауысады ғой негізі клубтарда. Ол да ауысты, клубта еден жуушы апай да ауысты дедім.
бирок Финонченко ауысқан жоқ деймін де, соңғы 20 жыл, 14 жыл Шахтерде келе жатыр, содан еш қайда кетпеді. Иә, кезінде осы жаңағы Еуропа лигасында ойнады. Енді сол кездегі Шахтер мен қазіргі Шахтерді салыстыруға келмейді, енді ол кезде ішіне керек бір. Бұл жерде енді Шахтердің басымдылығы бұл команда негізі шашырап барып қайта жиналып алды ғой. Бұл командаға биыл қаржы өте аз бөлінді. Ана Ерлан Орозаев келді бірден жаңағы Freedom Finance, әртүрлі жаңағы организация, букмекерлік кеңселердің ақша жинап-жинап, жалпы орташа футбол клубының бюджетін жинады. Өзінің облыстық бюджет берген бюджеттен сәл бір кішкентай ғана жетіңкіремейді, сонда бюджетті демеушілерін тауып алды. Сөйтіп қазір менеджмент жасап жатыр. Ол оның үстіне бұл Ерлан Оразаевтың өзі сондай бір өте қызық адам, білесіз, әлем чемпионатында гол соққан жалғыз қазақтың футболшысы. Жастар чемпионатында, әлем чемпионатында. Сол бар. Сосын мына қақпашылар бапкер кеше көрсетті телевидениядан, Ситало деген кісі шашырдың шацкиді дайындап жүрген өте мықты кәдімгі. Қай жақтан келді? Ол негізі Украинаның маманы, бірақ ол Қазақстандікі деп айта берсе болады. Қазақ қой енді былайша айтқанда. Енді Финонченконы алыңыз. Ол да керемет мотиватор, неше түрлі сөздер айтады, неше түрлі өмірде болған күлкілі оқиғалар бар. Өзінің де жеткен жетістігі біршама. Чемпиондар Лигасында енді кезінде Селтиктің қақпасына салған голдары көз алдымызда біраз. Оның да мол тәжірибесі бар. Осындай адамдар айналада жүрді клубтың маңында. Содан кейін бұл нәтиже. Бір орта қалыптастыр де. Әлбетте, басқа мысалға біз қарайықшы, Атырау, Ақжайық деген клубтарды. Сондай бюджеттегі клубтар. Клубтың басшысы футболға еш қатысы жоқ адам, біреуі менеджер, біреуі цифр, жаңа есептеп жүрген адам, санмен бухгалтер біреуі, клубтың спорт директоры басқа адамдар. А мына жерде Финонченко футболға қатысы бар. Ситало футбол. Оразай. Осындай адамдар жүрген кезде ол нәтиже болады, ұмтылады, футболды көп нәрсені өзгертуге болатынын біледі. Былтыр анау Горовенконы не үшін кетті деп ойлайсың? Горовенко негізі ол өте мінезді бапкер болып шықты. Біз кейін білдік оны, жас маман деген күннің өзінде ол сондай. Бәріміз соның сөзін сөйледік қой. Агрессивті сондай маман талап ететін, ол сол талабының арқасында ол жаңа Қайраттың жастар командасын, Жетісудың жастар командасын чемпион қылып жүрді. Ол содан көрінді. Жаңағы оның дайындаған футболшылар қазір Қазақстан ұлттық құрамасында Қайратта ойнап жүр жаңа. Ада Қаджиев дейсіз, басқа дейсіз, соң барлығы сол Горовенконың түлеп ұшқан түлектері. Енді ол кісі біріншіден келіп Қарағандының Шахтерін мықты көтеріп келе жатты да, Джереми Манзоро деген футболшымен сөзге келісіп қалды. Менің айтқанымды тыңдайсың, ойнайсың, ойнамасаң кет деді. Ол мен кетемін деді, тобылға ауысып кетті, ол керемет ойнап кетті ары қарай. Ол қазір тобылдан да кетіп қалды. Оның да мінезі біртүрлі ғой. Сонда бұл жерде жаңа клубтың басшылығы басы бапкерді таңдады ғой. Бапкер айтса дұрыс. Негізі футболдың тәртібі бойынша. Бірақ олар Манзоранды қимады ғой қатты. Ол қаншама ақша беріп отырмыз. Мықты ойнайтын футболшы, әр тұр сайын гол салады. Бірақ бапкерді қолдауымыз керек команданың алдында. Қазір Манзоранды алып қалсақ бірдеңе қылып. Бапкерге қазір одан кейін Манзоро сенбейді, Айдос Тәттібаев та сенбейді, басқа да сенбейді, Өмірбаев та сенбейді. Оның құрып. Сондықтан бапкер таңдап сөйтіп алып қалды олар. Сосын Манзороны шығарып жіберді. Бірақ Горовенко болмады негізі тағы да. Негізі қалдырғысы келген Ерлан Оразаев оны жақсы көтеріп, қазақстандық маманды қойғысы келіп отыр ғой. Өйткені шын айтқанда бұл клубқа енді жаңа Жеңіс Қасымбек мырза қатты көмектеседі, ойындарын қарайды, қадағалайды деген сияқты облыстың басшылығы. Сондықтан енді бүкіл қазақ жанкүйерлері Шахтер болды. Екінші этапқа кезеңге өте алмайды. Стяуды енді мойындауымыз керек, мықты команда. Бірақ енді кешегісі енді сүреңсіз ойын болды, байқамай қалды. Сонау 87-88 жылдары Чемпиондар Лигасын алған жігіттер ғой енді. Хаджилер ойнаған. Мен сол жақты жақсырақ білемін қазіргісінен қарағанда. Жақсы, түсінікті. Енді биылғы чемпионаты да сүреңсіз бастады. Біз бірден оны ортан қол команда болады деп ойладық. Біздің ойымызша содан кейін жаңағы ресейлік жаттықтырушы келді. Адиев. Иә. Келді де бірден жаңағы Ақтөбенің орнына қойды, сосын ары қарай кетті оған. Енді Ақтөбелік қазір жанкүйерлер бірден шығуы мүмкін маған. Сен өзің Ақтөбеліксің, мен Ақтөбеге қарсы шығасың. Бірақ шынымен сол кезде ойыны көрінді. Енді сіз Ақтөбенікі болсаңыз, Ақтөбе футбол клубын сынамау мүмкін емес қой енді ол қайта. Ол туралы, иә, ол туралы бір кеңірек тағы да тоқталып келіп отыр. Себебі оларда да қазір соңғы кезде бір жаңалықтар болып жатыр. Жаттықтырушы ауысты деген секілді.
Екінші тобыл шықты. Жалпы тобылдан мен осындай ойынды күттім. Себебі ол өзінің алаңында нақты әкімі де жаңағы футбол сүйер адам. Нақты нәтиже жасаймыз деді. Сосын тобылда осы ойыны сол әлі Бабаянның еңбегі деп қарауға бола ма? Әлбетте, әлбетте ол команданы бапкер ауысты, ертесіне азанда ойын өзгеріп кетеді деген нәрсе жоқ. Ол футбол деген ол 11 адам ойнайды. Ол 11 адамның психологиясы, ол 11 адамның алаңды көре білуі, әр жерде пас болып, бәрі келістіріліп қойған ол. Соған дейін 3 ай, 4 ай бойы жасалынған жұмыс. Оны бір күнде келіп бұза салып, енді басқаша ойнаймыз деген нәрсе болмайды. Сондықтан Москаленко да ол өте бір қызықты бапкер негізі. Түбі бір өсуі мүмкін. Осы күннің өзінде керемет прогресс жасап келе жатыр ғой. Бірақ кешегі жасағаны маған өте бір біртүрлі болды. Бастапқыда сеніңкіремей отырдық. Бірінші тайм ойнаған жоқ тобыл мысалы. Жүрді, құр басқа жүрді. Мен де матчты жүргізіп отырып, сене алмай отырдым. Ау, екі дүниеге ұтылып келген команда. Өзі 90 минут, оның 45 минуты жоқ, бітті. Демалып шығып келді. Сол екінші таймда масқара ойнап кетті мысалы. Вот осыны Москаленко жасап отыр. Ол түсінікті. Барлығын тоқтатып отырды. Бір үлкен әңгіме болған шығар. Бәлкім. Жоқ енді мына матчтың алдында сондай ұстаным қойып отыр ғой. Бірінші тайм сабырмен, асықпай, екі адаммен, бір адаммен шабуыл. Бір ғана жаңағы Сергеев ғана жүрді жалғыз. Оған көмек те жоқ. Бриджиду қайда? Барлығы қорғаныста жүрді. Гол жібермеу, алмауды басты мақсат тұтқан. Екінші таймда тарсылдатып, сол салып-салып ана команда қарсылас команданы нокаутқа түсіреміз деп ойлады ғой. Сергеевті дұрыс салды. Иә, тамаша мықты ойнады кеше. Екі гол салды. Ертерек алып тастады деп ойлаймын. 90 минутқа шейін ойнай беретін еді. Иә. Тошиштің еңбегі көрінді ме? Бір пасты берді ғой. Бір пас болды ғой. Сол жетеді ғой. Өмірде жалпы бір пас көп нәрсе шешеді ғой. Футболда да сол пастың арқасы ғой. Екінші гол. Сосын нүктені қойған Асхаттың голы. Иә. Тамаша. Жалпы да тобылда мына біздің ел құрамасының көптеген ойыншылары сол жерге жинақталды. Енді Бабаян кезінде ол жігіттермен көбісімен тікелей танысы бар, бір-біріне сенімдегені бар. Содан кейінгі жаңағы құдай қазір кім еді жаңа фамилиясы? Тошиш жөнінде. Жалпы бізде Вагнер Лав келді, алдында Тимощук келді, Аршавин келді, танымал футболшылар ғой. Солармен бір 2-3 жылға контрактқа отырғаннан гөрі 1 жылға отыруға олар ұсынысты қабылдамай ма? Негізі бірінші жылы бәрі жақсы ойнайды, содан кейін босаңсып кетеді. Тошишті соны ары қарай сөйтіп босаңсып кетеді ма? Енді олардың барлығы үлкен профессионал адамдар, олар 1 жыл ойнағысы келіп, 1 жыл ойнамай қойды дегенде келіңкіремейді. Олар физикалық әл қуаты шаршайды. Олар футболға әбден тойған адамдар ғой, былай. Мотивация аса бір қатты жоқ. Жоқ қой, мотивация. Кеше мысалы Тошич айтыр, ана әкім айтып жатыр, басқа да жағдай чартер ұйымдастырып беріп жатыр. Ол Тошич жағдайға кірді де, мына жақта адамдарды көрді, бұлар жеңісі келеді. Мені сол үшін шақырып отыр екен ғой. Деген сияқты сондай мотивациялық ойларды айтып, оның көзіне от жағып, негізгі құрамға шығарып, кеше көрсетіп еді. Бір пас берді, үлгерді, соңы жеткілікті. Ол бірінші таймда да бір мүмкіндігі болды. Негізі жалғыз өзі алдап өтіп кірді, тебетін мүмкіндігі болмады. Ол енді әлбетте түсінеміз, жүгіруі, жаңағы физикалық қабілеті сәл төмендегені көрініп тұр. Оны өзі де түсініп жүр. Ол карьерасын аяқтаудың аз ақ алдында жүрген адам ғой. Мысалға, бірақ Сауд Арабияға барып, Аль-Ахлиге ойнағаннан гөрі, Еурокубокты тобылға ойнаған әлдеқайда жақсы ғой. Оның өзінің жеке статистикасы бар. Еурокубоктағы матчтары бар. Еуропада жүрді. Сондықтан өте тамаша. Азияға барса, ол болды, ұмытылады. Оның кім екенін қазір журналистерді ұмытып қалуы мүмкін. Сондықтан Еуропада жүр, тамаша кеше ойнап берді, шама шарқысы жеткенше сарп еткізді. Мына жанкүйерлер, адамдардың айқайы соны сезінді де адам деген. Сол үшін ойнап жатыр. Вагнер де сол үшін ойнап жүр мысалы. Ол ақша үшін келді, бәленбаймын ақша алады. Мысалы, Вагнер өзінің өмірінде жететін ақшаны бұрын жинап алған деп ойлаймын мен негізі. Сондықтан қазір сол Қайрат үшін, Қайрат Боранбаевтың десі, оның үстінен жанкүйерлердің көңілінде қалып кету, оның футболды енді мінекей бір-екі жылда бітіретін адам қызығын көріп қалуы да ойынның қызығы, азартын сезіну. Қазақстанда осындай команда болған, сонымен ойнап, мен барып көтеріп осының
ойнап, Чемпиондар Лигасына киргизген мен кезинде деген сыяктуу сондай аттар керек чыгар мисалы. Сул солай ойнойт. Ондой тажрыйбелүү футболчулар Казакстанга келгени тек гана пайдалуу нерсе. Бул биринчиден пиар информация тургусунан да керемет нерсе. Тажрыйба алмашуу, казактын мына 17-18 жаштагы сул тобулда жүргөн неше түрлүү баалуулар бар э, мисалы Роман Асранкулов дейсиз, башка да бар, Самат Жарымбетовтер, Султан Абылгазылар сул Тошич менен бир командада жүрөт. Көрөт, ол оюнга калай дайындалат, кандай деңгээлде болгон, кезиндеги аңгемелерин тыңдайт. Роналдудун ордуна оюнга алмашып чыкканын мисалга, сонун өзү әжептүү рәңге болгой карасаңыз. Тажрыйба албетте Казакстанда калатын тажрыйбаң бар. Үшөөнүн карсыластары белгилүү. Тобулга тагы да мыкты түстү дедим. Жилина. Сосын Астана Купс менен ойнойт. Сосын ким? Шахтер, Колос, Украинанын командасы. Негизи аңгемени бул жерде мен сиз түшүндүм. Болжам болсо кимдин шамашарысы кандай? Бул жерде жанагы мен Чемпиондор Лигасынан келген Кайраттан баштагым келип отур, өйткени ол канча дегенмен Европа Лигасында ойнойт. Европа Лигасы сал кичкене рангы жогору жарыс, сондуктан содан баштайк. Цырвенадан жеңилгенден кийин Кайрат. Соң токтолойкчу. Неге мындай курам? Алаш кетпен. Кайраттын кечеге утулганымы? Энди Кайрат футбол клубу канча дегенмен, мен канча сынайын, канча айтайын дегенмен, баарыбир ал Казактын командасы, Казактын мактанышы болгон команда. Биздин кичкентай кезибизден Кайрат Кайрат деп өстү, әке шешелерибиздин баары сиздердин буулдарыңызда соган жанкөр болду. Башка вариант болгон жок, мисалы автомат түрдө. Сондуктан Кайраттын көптөгөн жанкөрлөрдө кийде жазып жатат, неге Кайрат жактырмайсыз болсун деп. Жеңсин, көтөрүлсүн, Еврокубокко барсын деп айткым келет, бирок Кайрат Боронбаев футболду түшүнбөйт адам деп айттайын десең, тагы да уяласың, э? Ол мүмкүн эмес го, андай адам, анын жогору деңгээлдин адамы канчама каржысын салып отур футболго. Анын касында канчама акыл айтатын аналитиктер жүр. Бирок Вагнер, Лав, Хосе Канте, мыкты легионерлерге акча бар да, бапкерге акча жок да бул командада. Мен түшүнбөйм, неге бапкерге акча жок? Бирдиев кайда кетти? Соңгу 5-6 жыл. Бирдиев азыр Мәскеуге кетти, Ресейдин курамасынын бапкери болом, ою ала-кула болду. Анын жаңагы футболчусу Сердар Азмун Байерге ауысайын деп атыр 20 миллионго. Одан 2 миллион доллар акча алайын деп атыр деген сыяктуу анын окусун азыр маселеси шаруасы жетет Кайраттан бөлөк. Жок, адамды демейтип коет да, келди, өткөндө оюнга келип отурат, ойбай әңгүмө соға. Рация менен башкарып отурат деген сыяктуу. Ондо азыр ондон да нетип калды ғой. Бир эң каукасыз, бир сүрөңсүз кадимги бир. Не үчүн бул осуган бола, не үчүн мен убактымды бөлүн дейтиндей матч болчу деп. Бапкер болгондон кийин кадимги алаң жээгинде туруп, тасбийин тартып, бүтүп отуруу керек. Сендер булай жүгүрүңдөр, сендер булай барыңдар. Ананы жабыңдар деген сыяктуу акылды айтып турмаса, ол төбөдө турбап, рациядан Кирилл Кекирдин аузу менен сүйлөгөн ол не болот ол? Сонун айтам да. Энди какпашы маселесине келейик. Стас Покатилов макул Казакстанда улуттук курамынын какпашчысы, бирок билесиз го кандай неше түрлүү окуялар орун алат. Гафур менен экөөнүн арасындагы байланыш. Одан бөлөк да жетет го ар бир чемпионаттын турунда Кайраттын какпашчысы бир мерте кем дегенде катересиз турат. Онун экинчи какпашчысы жана кичкентай бала Устименко деген. Ол жаштар курама командасында жүргөн какпаш. Энди сонун ордуна Таразда жүргөн, мисалы Мухамеджан 80-ди неге сатып алсам айт. Эч кандай кыйындык туулдурмайт Кайраткачы. Эки эсе жалаксын десе Таразда жүр. Таразда ол тыйын дебен алып жүр мисалы. Мухамеджан бизге келе калды. Болмаса башка да какпашылар бар шыгар осы Казакстанда Устименконун ордуна. Сол какпашы кече жаш какпашы оны мен эмне деп кинелейм? Ол оган риза болдум кайта. Цырвена Звездага каршы ойноду, тажрыйба жыйнады, неше түрлүү голдор жиберди, өкүндү, жылады, кийин зато керемет тажрыйба болуп калды да одан. А натыйжа командага туура азыр керек болуп турго. Энди калай какпашы экинчи какпашын дурустап алмаса, бапкерге акча таппаса, Шпилевскийдин өзүнүн деңгээли кандай э? Футболда сол Кайратка келгенге дейин нөл. Эч кандай кайта ал Кайраттан өзүнө бир үлкөн андай эңбек китапчасына адеми жазып алды негизи. 2 жыл жүрдү, чемпион кылдым ана команданы дейди, кетти. Ол кудай билет мен мисалы кандай жагдайда чемпион болгонун ким билип атыр Европада. Бир чемпионат, бир облусту өткөн 4 стадионда Алматынын айналасында. Сондуктан осындай жагдай сул Кайрат Боронбаевтан сухбат алгым келет. Осу маселелерди айттым. Мен онун алдында да бир ирет сухбат алгам осу Астанада. Сол кезде айттым, неге канчама каржыны бөлөсүз футболго, академия салдыртасыз, бирок
кийин сол бир бапкерге калай акчаңыз жетпейт дегенде, азыр Владимир Вайс менен мисалы жылап көрсөтүн жагдайга жетти. Владимир Вайстың командасы Словен Братиславға Европаны дүрілдетіп жатыр. Грузия құрама командасы мен бір шамаға жетті. Осында Македонияның орнына Еуроға шығып кетер жазады. Білмеймін енді, сондай мәселелерді реттеу керек. Мысалы, Раде Дугалич кеше Сербияда ойнаған матч. Мен сол Сербияда қалдырып кете салу керек деп айтқымақ келдім мысалы. Үй жақын ғой. Не деген қорғаушы ештеңе шығармайды, дұрыс емес ойындарың барлығы. Оның қасында жүрген Нұралы Әліп анағының жанында Серхио Рамос кәдімгі. Мысалы да, қайта Нұралы жас қазақстандық қорғаушы оның қасында мықты ойыншы ойнап жүрген кезде сеніп жүру керек қой. Қайта керісінше болады. Раде Дугалич, Поляков дейді мысалы. Кім олар? Қандай футбол ойнаған? Бұрын Википедияға ашып қарасаңызшы әшейін. Ешқандай жетістігі жоқ, ештеңе ойнамаған. Қай командадан алып жатқаны, мысалы, Раде Дугалич Енисей деген ФНЛ-дің командасында ойнап жүр ғой. ФНЛ-ге қазір Қазақстанның кейбір футболшылары бармайды ішінде, мысалы, Рамазан Оразов бару мүмкін, Чайка бірдеңе деген сияқты Қазақстанда Арман Кеңес пен. Сондай ойыншыны алу, білмеймін енді, қандай селекция, кім жауап береді? Қайрат Боранбаев Қайрат футбол клубын алған кезде өзі біледі, қазір клубты өзі басқарады, өзі ақшасын салады, бірақ халықтың алдында жауапкершілік сезінуі тиіс қой адам деген. Халықтың командасына отырып, бұған ертең бүкіл ел жанкүйер болады. 5-0-мен масқара ғой, цирбен азызы ұтылды. Негізі жыл сайын осындай Еуропа лигасында жаңағы ойнайды ол командалар. Ұтылады. Бір әбден жүйкені жұқартып, болды енді көрмеймін дейсің, бірақ қайтып келер жылы басталған кезде қайтадан сол енді жыбыр-жыбыр әйтеуір қарай бастайсың, күйінесің. Сонымен Қайраттың қарсыласы Алаш Керте. Алаш Керте енді ол Алаш Керте жыл сайын әйтеуір екі жылда бір рет кездесіп тұратын команда ғой. Оны оп-оңай жеңеді енді. Одан кейін Еуропа лигасының плей-офф айналымына өтеді. Ол жерде енді кім қарсылас түсетінін мен білмеймін әзірге. Ол сол неден келеді ғой? Чемпиондар лигасынан келуі мүмкін, Еуропа лигасының өзінің сеткасында бар. Негізі мықты команда таппалады. Мықты команда түседі, түсінікті. Чемпиондар лигасынан келген болса, ол қайта әлсіз болып қалуы мүмкін Қайраттың деңгейде. Еуропа лигасының өзінің командасы түсетін болса, енді шамамен қайсы ол мүмкін жаңдай. Англияда 7-8 орнаған бір команда кесе бітті ғой, мысалы, шанс жоқ ешқандай. Селтиктің өзі мысалға, Рейнджерс дегендер кесе бітті. Олимпиакос деген сондай деңгейдің командалары ғой енді. Одан кейін егер сол жерде жеңіліп қалса 4-ші айналымда, онда конференция лигасының топтық кезеңіне топ ете қалады. Жалпы Қайрат сол жаққа барып қалатын шығар деген болжам бар менде. Бір топтық кезеңге кіреді енді 100% кіріп тұр деп ойлаймын, 90%. Енді қалған үш командамызға тоқталайық. Жилина командасының мықты екенін айттым. Топтық кезеңде ойнап жүрген жігіттер. Иә, әжептәуір мықты. Словакия футбол қазір клубтық деңгейде жақсы қарқынды дамыды. Словен Братислава, Жилина, басқа да командалар бар. Олардың мынау Аполлон деген жаңа Кипрдің командасы негізі фаворит болған сол. Ол мықты еді. Оның құрамында әжептәуір легендалар бар. Аполлон кезінде Астана Апоэл ғой, Апоэл. Аполлон дегені. Аполлонда кезінде Виктор Зубарев ойнаған марқұм. Сол Кубок УЕФА-да ең алғаш іріктеуде гол соққан, сонымен чемпион кубокты жеңген Зубарев финалда гол ұрған ғой. Кипр кубогының финалында Амонияның қақпасына гол ұрған. Сосын енді сол команда шығатын шығар деген, біз кеше 2-2 ойнап қалды да, бірінші ойында Жилина сырт алаңда 1-2 шығып жеңіп жіберген. Сол кішігірім сенсация болды ма деп ойлаймын. Осы матчты мен қазір зерттеу керек болып тұр. Сол Жилинаның деңгейін, өйткені мен келесі ойында да Тобылдың матчын жүргізсем ба деген ой болып тұр, өйткені Тобылды. Тобыл ұнаған қарайды. Иә, Тобылдың ойыны әдемі болды. Кеше өте бір эмоционалды жүргіздім. Кеше сол матч жүргізгеннен кейін кеп мақала жазуым керек болған. Сосын ана Астананың ойын көріп жаттым, қазір сол болғаннан кейін мақала жазамын дедім, қатты шаршап кеттім. Сол енді одан бөлек енді Жилинаны өтуге болады. Хайдук көрдіңіз ғой, енді қандай деңгейдің командасы. Осы іріктеудегі, осы екінші кезеңдегі ең мықты рейтингі де былай әлеуетті мықты команда сол болатын. Соны жеңіп отыр тобыл. Демек енді Жилина дегендерді оп-оңай ешқандай ойланбастан жеңу керек деп ойлаймын. Одан кейін жаңағы Купс деген команда. Ол сол өте қауіпті болып тұр негізі, бірақ Астананың Купс, Хик, осындай үш әріптен тұратын командаларды талай жеңгенін білеміз, Финляндияның командасы. Бұл команда да кішігірім сенсация жасады кеше, өз алаңында негізі Ворскладан 2-0 ұтылып жатқан команда еді, 2-1 қылды, 2-2 қып 89-шы минутта теңестіріп, кеше сырт алаңға барып жеңді.
өте қауіпті екен. Ішінде бір жаңағы Финляндия болғаннан кейін Нигериялық, Камеруннан келген бір екі легионерлер бар деген сияқты. Тез жүгіретін бір алдағы қара балалар бар десің. Иә, қара балаларға сенім артады. Енді сосын кезінде ондай қара балалар Астанада да болды ғой. Болды. Қазір қаралар кетіп, ұзын-ұзын ақтар келді деген. Команданың ойын өзгерді. Бапкер келген сайын, бапкер ауысқан сайын ауысып жатыр. Сол енді Астана енді мол тәжірибесі бар, өз алаңындағы жасанды алаңы бар, қасиетті Астана аренадағы. Сондықтан бірінші ойында сонда барып ойнайды ғой. Иә, енді жеңіп өтеді деп ойлаймын. Жалпы қос матчтың қорытындысы бойынша Астана келесі кезеңге өту керек. Купсқа жетер енді. Өйткені Ворсклада тәжірибесіз, Купсқа тәжірибесіз, кім көп гол ұрады, сол жеңеді деген ойын болды. Ал мына жерде Астана үйтіп ойнамайды. Кім көп гол ұрады, сол жеңеді деген футболдың қағидасы Астанаға жүрмейді. Астана 0-0 ойнауы мүмкін, пенальти теуі мүмкін, 119 минутта кешегідей гол салуы мүмкін. Неше түрлі нәрсені жасайтын команда, онысына бапкер Тихоновты біраз нәрсені көрген адам. Енді тағы бір командамыз бұл Шахтер. Шахтерға Колос деген Украинаның командасы түсті. Бір кішігірім ауыл екен, команда нашар, жеңеміз деген нәрсе болып жатыр қазір. Бірақ оған мен келіспесем, Колос өткен жылы әжептеуір мықты үшінші кезеңге шейін барған, мықты командалар жеңген, мынау Хайдукты жеңген осы бірнеше жыл бұрын. Колос деген әжептеуір мықты, сондықтан байқау керек. Шахтерге енді жоғалтатын ештеңе жоқ. Бұл команда жаңа айтып отырмын ғой, психологиясы әбден қатықпаған, артқа шегінерге жол жоқ. Қазақстан чемпионатында 11-ші орында жүрген команда сөйтіп бір белестеп әйтеуір өтіп кетуге тырысады енді. Жаңағы стандарт көтереді, баспен гол ұрады деген сияқты. Сондай бір жақсы қасиеттері бар бұл команданың. Жалпы енді болжам бойынша мына бағанан бері әңгімеден қарап отырмын, осы төрт топтың, төрт команданың бір мүмкіндігінше екеуінің мүмкіндігі бар секілді. Ол енді мынау қайратмен 100% өтеді деп отырмын. Ол Астананы өткізіп отырмыз. Бір жаңағы топтық кезеңге шықса, бір қайрат дәмін алса деймін ғой, әлдің үшін шыға алмайды. Шахтер ойнады, Астана бірнеше мәрте ойнады. Сондықтан да Астананың құрамында ол жерде ойнаған жігіттер де бар. Енді мына Алашкет жеңсе болды ғой, кіріп тұр. Сол екі матчтың қорытындысы бойынша Алашкет жеңу керек болды. Сонда ол конференция лигасының топтық кезеңіне өтеді. 100%. Жақсы, енді біз осы тек осы ішкі чемпионатты қозғамай, мынау Еуропада ойнайтын топтарға толық тоқталдық. Тағы бір биылғы мына еліміздегі болып отқан чемпионаттан басқа мына кубоктың өзін басқаша қылып шығарып жатыр. Бұл да бір кішігірім командаларға жаңағы ойын жөнінде көбірек болсын деген сондай бір жаңағы ойластырылған дүние ғой. Енді біреулер мысалы сенсация болып жатыр кешегі Мақтарал, иә, Мақтарал, Тұран дегендей. Иә, ол да бір кішігірім жаңағы аймақтағы футболдың өсуіне де бір кішігірім себебін тигізеді. Қазақстан кубогының биылғы мына өтуіне жаңағындай командалардың мотивация пайда болуына, кубоктен бұрын ойнамайтын еді ғой, қазір командалар ой қоя салғыш деп жеңгенмен түк бермейді ғой. Қазір ақша береді. Әрбір кезеңге, топтық кезеңге өткен командалардың бәріне 5 миллионнан, келесі кезеңге өтсең 10 миллионнан, ары қарай өтсең 15 миллионнан жинап әжептәуір ақша жинап аласыз негізі. Мысалы оны беріп отқан Олимпет, енді Олимпет Қазақстан кубогы деп аталады. Олар сөйтіп ойлап тапты, топтық кезең болсын, матч көп болсын, жаңағы оларды енді линияға қою керек қой бірдеңе. Оларға да қызық, бізге де қызық дегендей ғой. Енді Олимпет қатысқаннан кейін енді жаңағы Мақтаралдың нәтижелері, кейбіреулері жақсы. Жақсы, маған ұнады. Мақтаралдың басқаратын жігіт өзімнің Жайдарманға қатысты. Жайдарманға қатысты бала бар, сондықтан да ол еңбегі ұшан теңіз. Сондай командалар жарқ етіп көріну керек қой. Мысалға да Лестер дейміз, ол Лестер енді ең танымал версия ғой. Одан бөлек миллиондаған версиялар бар ғой, мысалға да жартылай әуесқой команда, кішігірім бір ауыл. Мысалы Хоффенхайм балайғы, Зинсхайм деген кішкентай ғана қала, бір 15 мың ба 20 мың адам тұрады сол жерде. Ауыл ғой әшейін мысалы да. Сол жердің футболшысы енді Еуропа лигасының топтық кезеңде ойнап жүр. Андрей Крамаричтер келді. Одан бөлек Аугсбург деген команда бар, ол да кіп кішкентай жер, қаланың несі. Оның мүлде күлкілі оқиға жаңа айтып отырмын ғой. Стадионды өзінің сол жанкүйерлері соғып берген.
ішінде жаңағы жанкүйерлердің ішінде бір кісі үлкен кісі архитектор екен де, ірі компанияда жұмыс істейді екен. Сол қаланың бүкіл зданиясын, ғимараттарын сол кісі соққан екен. Сол кісі айтты, мен сендерге тегін сызып берейін, былай салыңдар, былай салыңдар. Мен қазір жұмысқа кетемін, сендер кешке келгенше мына балканы былайынан, мына балкаларды былайынан цементтерін құйып істеп қойыңдар деген, кешке келіп тексеремін деген. Сол ана жаңағы жұмыстан бос адамдар, фанаттар келіп өздері соққан ғой сол стадионды. Иә. Енді бізде ондай энтузиазм. Иә, енді ондай дүние шығу енді екіталай жалпы биылғы жылы мына клубтардың жаңағы мемлекет тарапынан, яғни облыс әкімдігі тарапынан белгілі бір лимит қоюы, кішігірім жаңағы Оразаев секілді жан жаққа жүгіріп қарыз іздеу жағынан соған бір кішкене не болады, енді Ордабасының жағдайы адам жыларлықтай. Енді сіз қараңыз, осыдан 2 жыл бұрын шамамен Ордабасыға 8 миллиард теңге бөлінетін. 7 миллиард. 7 миллиард. Қазір тура сол 2 есе азайды, 3 миллиард. Одан да азай. Одан да азайды ма? Иә. Енді қараңыз, айтты ғой, 1 миллиард 200 миллионнан артық ешкім аспайды. Себебі жоғарыдан келген тапсырма сондай. Енді сол Қазақстан чемпионатындағы қазір турнирлік кестеге қарасаңыз, ештеңе өзгерген жоқ. Сол салынып атқан голдар, сол келіп жатқан легионерлер, вообще ештеңе өзгерген жоқ. Мүлде ештеңе өзгерген жоқ. Жоқ, футболда ештеңе өзгерген жоқ. Ақша өзгерді ғой, бірақ ақша азайып кетсе ештеңе де өзгермейтінін түсіндік та. 7 миллиард берсең де сол ойын, 3 миллиард берсең де, 1 миллиард берсең де сол ойын екенін көзі жетті де адамдардың. 200 миллион теңге берген мақтар алдында ойын сондай ойнайсың ғой. Мінекей 200 миллионға да жетпейтін шығар. Жалпы енді осылай-осылай бір кішкене өздері де еңбектен, мен де мысалы жаңағы Еуропа лигасына ойнаса кішігірім болда қаржы ғой, енді жеңіске жетсе осы арқылы да жаңағыдай футболшылар сатып осыны енгізе беру керек, әбден біреуге жаңағыдай ойбай бізге көмектеспесе қырылып жатырмыз деген әңгімені қойып жәймендеп соған көшу керек. А то сол мысалы ана Ордабасының жаңағы жанкүйерлер барып бәрі айтып жатыр ойыншыларға, мындай мындай деп айтып жатыр да, бір кезде барып әкімдікке тиісті де бірден. Сол кезде мен анаға шейін риза болып отқам, әкімдік мына балалардың ақшасын неге бермей жатсыңдар деген, сол бізде жаңағы үйді неге бермейсің, ананы неге бермейсің деген әңгімені қойып осыған нақты бір шынайы футбол көретін күндер болса деген тілек қой. Жанкүйерлердің әкімдік ақша бермейсің деген ол дұрыс емес нәрсе де. Мысалы футболшылардың өздері сұрау керек, мысалы бас көтерме, біздің ақшамыз қашан береді. Ол мысалы олар сөйтіп шықпайды. Енді бұл футболдағы ақшаның қалай несі, әкімшілік бөледі, ол жыл сайын 4 траншқа бөлініп, кейбір клубтарда 3 транш болуы мүмкін. Ол жылдың басында береді, олар Түркияға бару керек, 3 бөліктің біреуін сол жерде түгел игеріп тастайды. Түркияға барады, 2 ай жатады, легионер алады, футболист алады, бапкер алады, сөйтіп самолетпен ұшып келу керек, сөйтіп біледі. Екіншісі сонда наурыз, мынау чемпионаттың басы сәуір, май, мамыр айында бір ақша түседі сол үшінші. Сол кездің жалақысын жинап тағы алады. Сосын жаңағы ақпарат көздеріне шыға бастайды, о, Ордабасының ойыншылары 2 ай айлық алмаған, Тараз 3 ай болды жалақы алмаған. Ол қай жақтан алады? Әкімшілік сөйтіп 3 ай сайын 3 ай сайын бөліп бөліп беріп отырады транш-траншпен. Өйткені бөлген бөлгенше бірден игеріп тастап жатыр да клубтың басшылары. Игерілмей қалмау керек қой. Игерілмей қалмайды, ол мүмкін емес. Тамыз айында 3-ші траншқа келген кезде кейбір командалар қосымша қаржыландыру сұрайтындар да бар. Нәтиже жақсы болып жатыр ғой, осы жатыр қой, тағы да берсеңіздерші деп әкімшілікке кіріп тағы да ақша алып кететін жағдайлар бар. Сосын 4-шісінде жақсы аяқтаса тағы да ақша алады да сөйтіп премьер. Иә, келер жылғы бюджеттің мысалы белгілі бір 30%-ын игеріп тастайды. Сосын биылға бөлген ақша, ну, кез келген Қазақстанның клубында бар жағдай. Иә, бәрі сондай. Мен де бұны кішкене тоқтатып, нақты білетін мамандар келіп клуб басшылығына. Себебі кейбір басым көпшілігінде әкімнің адамы болады деген әңгіме бар. Содан өспейді. Ақша көп болған жерде сырттан да адамдар көп келеді футболға. Таныс болады, мына коррупция содан пайда болады. Ақша жоқ жерде коррупция да аз болады. Бұл енді жалғыз, иә, жалғыз футболда емес, жалпы спортқа, жалпы біраз жерге кіріп кеткен ғой. Олимпиаданың кезінде. Олимпиаданың кезінде көріп жатырмыз. Енді бұйырса ертең көп көрерменнің, көп жаңағы білікті мамандардың барлығы осыны айтып жатыр, өзгеріс керек деп. Сондықтан да бізде осындай бір кешегі 3 матч бізді қуантты. Сонымен әйтеуір осы өзіңді шақырып, ой бөлісіп, кішігірім болса да біздің көрермендерге бір мағлұмат беру. Көп-көп рахмет.
Енді бұйыртса, ішкі чемпионат туралы басқа да бағдарламалар бар, бірақ енді нақты кейбір тұстарға тоқталатын бір жайттар бар. Ол жөнде де келесі кездескенде толығырақ ашып өтуге тырысайық. Ұлттық құраманың. Иә, ұлттық құрамаға енді ұлттық құраманы көп жамандаймаймыз. Жақсы. Көп көп рахмет, қымбат достар, каналға жазылыңыздар. Жалпы бізді қуантатын хабарлар көп болсын. Рахмет.